Ал өткен демалыс күндері Алматы билігінің қатесінен турагенттіктер мен туристер арасында дүрбелең туды. Дәлірек айтсақ, баспасөз қызметі коронавирус инфекциясы анықталған елдерге барлық сапарлардың уақытша тоқтатылғанын хабарлады. Бұл жаңалықты еліміздің бірқатар бұқаралық ақпарат құралдары таласа таратты. Салдарынан туристер жолдамалардың тағдырына алаңдаушылық таныта бастады. Ал турагенттік иелері мұндай шешім олардың бизнесіне балта шабумен тең деп дүрбелең салды. Себебі туристік жолдамаларды тоқтатса, турагенттіктер өздерінің тұтынушыларына ақшаны қайтарып беруге немесе басқа бағыттарға тур ұйымдастыруға міндетті. Осындай шудан кейін Алматы әкімдігі дереу жаңа хабарлама таратты. Дәлірек айтсақ, бірінші таратқан мәлімдемедегі бірнеше сөзді өзгерткен. Осылайша барлық сапарлар уақытша тоқтатылады дегеннің орнына туристік сапарлардан бас тарту ұсынылады деген сөйлем шыға келді. Алайда туғызған түсініспеушілік үшін турагенттіктер мен туристердің алдында кешірім сұраған ешкім жоқ. Айта кетсем, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметіне сай, әлемнің 32 елінде коронавирус инфекциясы анықталған. Олардың қатарында Оңтүстік Корея, Италия, Жапония, Ұлыбритания, Австралия, Ресей Федерациясы секілді елдер бар. Дай